Адам не жасаса көлеңкесі де соны қайталайды. Жақсы тәрбие иесі алдымен өзі түзу болады. Өзін дұрыстаса, баласы да көлеңкесі секілді басқан ізімен жүреді. Кейде орынсыз ренжісіп, көңілдерге көлеңке түсіреміз. Сіз бірінші болып кешірім сұраңыз. Ол жүректі жадыратып, көлеңкені қуады. Өміріміз күнгі мен көлеңкелі шақтарға толы. Қуаныш келсе, шүкір етіп, сынақ келсе, сабыр ету нағыз мұсылманның ісі. Көлеңкені қуып жете алмайсың, ал қашсаң құтыла алмайсың. Бес күндік тірлікте солай. Аш көздікпен дүние қусаң, жеткізбей кетеді, ал қанағат қылсаң, дүние артыңнан өзереді. Күннің көзін бұлт торласа, көлеңке көрінбей кетеді. Жаман дос та көлеңке. Басыңды күн шалса, қашып құтыла алмайсың. Басыңды бұлт алса, іздеп таба алмайсың деген. Көлеңкеде шөп жайқалып өсе алмайды. Бойы сорайып, жіңішкеріп, құмарсызданып кетеді. Тап сол секілді, білгеніңді бөлісіп пайдаға жаратпасаң, алған білімің көлеңкеде қалады. Ыстықта көлеңке неғұрлым үлкен болған сайын, тіршілік иесіне соғұрлым пайдасы көбірек тиеді. Пенденің пейілі мен мейірі кеңейген сайын, ағайын туыс жоқ жітікке тигізетін шарапаты да соғұрлым мол болады. Көлеңкеміз тек біздің жақсы амалдарымызды қайталасын.